500 мыңға дейінгі қандай мамандықтар бар? Бүгін сіздермен бірге мен Айберген Байди және 140 білім беру орталығы Қазақстандағы 500 мың теңгеге дейінгі ең бедный мамандықтар туралы айтатын боламыз, достар. Сонымен біздің спискінің басын бастап тұрған бұл әрине ветеринарлар. 250 мың теңгеден бастап, 700 мың теңгеге дейін ақша табады. Одан кейін бізде өрт сөндірушілер, жұмыс өте опасны болғанмен, бірақ бұл жақтағы ақша саны өте аз. Айына 240-300 мың теңге табады екен біздегі Қазақстандағы орта есеп бойынша. Бірақ енді стаж бойынша, опыт бойынша, тәжірибе бойынша көбірек алу мүмкін. Мен енді Қазақстанның экономикасын түсінбеймін, достар. Одан кейін әрине мұғалімдер. Мұғалімдердің айлық табысы бізде 100 мың теңгеден басталады. Шындығында мұғалімдер негізі мектепте қанша бала оқытатына, сағат санына байланысты ақша алады. Бірақ енді ортаңғы табыстар ол жақта 200-300 мың теңгені табады. Анда мектепте бір ғана классқа сабақ беретін апайлар бар ғой. Вообще обидно. 100 мың теңгені құдай қай жағына жеткізетінін түсінбеймін, достар. Одан кейін әрине бізде туризм және қонақ үй бизнесі бар. Бұл жақта сіздер айына 400 мың теңгеге дейін ақша таба алады екенсіздер. Әрине ағылшын тілін біліп тұрсаңыз да, қанша жерден керемет болып тұрсаңыз да, аталған дүние сізге тек қана 400 мың теңге, 500 мың теңгеге дейін ақша бере алады екен, достар. Одан кейін бізде медициналық медбикелер. Мен докторлардың өздерін айтып тұрған жоқпын, солардың жанында жүретін ассистенттерін айтып отырмын. Бұлардың айлық табысы 120 мың теңгеден бастап, 300 мың теңгеге дейін ғана екен. Одан кейін бізде тұтынушыларға қызмет көрсететін сату қызметкерлері, бұл бізде кассирлер деген сияқты мамандар, айына 100 мың теңгеден бастап, 300 мың теңгеге дейін ақша табады екен. Мен білмеймін, кассирға да адам оқиды екен ғой, оқитын болып тұрған ғой, достар. Одан кейін бізде шағын және орта компаниялардағы бухгалтерлер. Достар, енді мына жақта 150 мың мен 400 мың теңге деп жазыпты. Мен енді бұған сенбеймін, достар. Енді бухгалтерлердің жалпы жағдайы, достар, өздерің білетіндей. Одан кейін әрине бізде хатшылар мен администраторлар. Бұл бізде айлық табысы 100 мың теңгеден 250 мың теңгеге дейін ғана. Бұлардың жауапкершілігі өте көп болғанмен де, өкінішке орай алатын ақшасы аздау, достар. Ауыл шаруашылығы деген мамандар бар. Айына 140 мың теңгеден бастап, 300 мың теңгеге дейін ғана айлық табады. Бүгінгі біздің ең бедный мамандықтар тізімін аяқтайтын бұл бізде банк қызметкерлері. Банк қызметкерлері шындығында банкта жұмыс сығанмен де айына 120 мың теңгеден бастап, бір 300 мыңға дейін, 350 мың теңгеге дейін ғана алады. Бұл Қазақстанның шынайы статистикасы. Осы видеоны өзімнің досыңа жіберуді ұмытпа, және келесі қандай тақырыпқа мен видео түсірейін, қандай өсек айтып берейін, достар, комментарияға жазуды ұмытпаңыздар, және парақшамызға тіркеліп алыңыздар. С вами был Айберген Байди, және 140 білім беру орталығы.